Сәлем достар. Бүгін біз «Жауыздық мекені» фильміне қысқа шолу жүргіземіз. Ракан Сити қаласындағы балалар үйінің жасырын құпияларын ашамыз. Басты кейіпкерлер Клэр Редфилд пен оның ағасы Крис. Олар бала кездерінде Ракан Ситидегі балалар үйінде өсіп, ерекше қиындықтарды бастан кешірген. Сол жерде Клэр бетінде бетперде киген жұмбақ қыз Лиза Тревормен достасады. Балалар үйін Umbrella корпорациясының қызметкері доктор Уильям Биркин басқарған. Ол балаларды қауіпті эксперименттерге пайдаланып, әртүрлі сылтаумен балаларды ізім ғайып жоғалтып отырған. Бір күні кезек Клэрге келгенде, ол оны сезіп қашып құтылып кетеді. 1998 жылы Клэр автостоп арқылы туған ағасына Ракан Ситиге келе жатыр. Жолда жүк көлігінің жүргізушісі бір әйелді қағып кетеді. Көліктен түсіп Клэр мен жүргізуші айтысып жатқанда, әйел із-түссіз жоғалып, жерде тек қан іздері қалады. Көп ұзамай жүргізушінің иті жерде қалған қанды жалап, агрессивті бола бастады. Бірақ жүргізуші бұған мән бермейді. Осыдан кейін Клэр жүк көлігінен түсіп өз жолымен кетеді. Осы уақытта қалаға жаңадан келген полицей Леон Скотт Кеннеди жергілікті асханада әріптестерімен отыр. Сол сәтте терезеге өзгеріске ұшыраған қарға соғылады. Леон қарғаның оғаштығына назар аударып жатқанда, асхана иесінің көзі кенеттен қанға толып, жағдайы нашарлап кетеді. Бұл оқиға қалада бір нәрсе дұрыс емес екенін көрсетеді. Клэр жүк көлігінен түскеннен кейін, көлік иесін оның ауырып жатқан иті тістеп алады. Клэр ағасы Кристің үйіне келіп есігін қақты. Алайда ағасы есікті ашпады. Сол сәтте көрші үйдің терезесінен бір бала сыртқа қарап, Клэрге қол бұлғады. Артынан оның анасы келіп терезе пердесін жылдам жауып тастады. Әйелдің бұл оғаш қылығынан секем алған Клэр алаңдап ағасының үйінің есігін сындырып ішке кірді. Клэр ағасына Umbrella корпорациясының қауіпті эксперименттері туралы ескертеді. Ол сөзін дәлелдеу үшін Бен Бертолуччи есімді адамның Umbrella жайлы шындықты айтқан бейне жазбасын көрсетеді. Осы сөзден кейін Бен жоқ болып кеткенін айтады. Алайда Крис бұл сөздерді жай сандырақ деп сенбей жұмысқа, яғни полицей бөлімшесіне кетіп қалады. Бір шама уақыттан соң үйдің есік маңында қанға боялған жаңағы көрші әйел пайда болады. Оның жандағы баласы қорқып Кристің үйіне кіріп кетіп үстел астына жасырынады. Әйел мен баланың шаштары түсе бастаған, жағдайлары тұрақсыз, денелерінен қан кетіп тұр. Олардың оғаш көріністерінен шошыған Клэр дереу ағасының мотоцикліне мініп үйден қашып кетеді. Бір сәтте доктор Спенсердің үйіне Umbrella корпорациясынан қоңырау түседі. Олар қалада қауіпті жағдай қалыптасқанын және жағдайдың күннен күнге ушығып бара жатқанын ескертеді. Доктор Спенсер отбасы мүшелерін жинап, зертханаға баруға шешім қабылдайды. Асығыс жолға шығып қатты жылдамдықпен келе жатқанда, кенеттен мотоциклге соғылып қала жаздайды. Мотоциклдің жүргізушісі Клэр болатын. Ол доктор Спенсерді бірден танып, оның бет бейнесінен алаңдаушылық пен мазасыздықты аңғарды. Полиция бөлімшесінде Браво тобы Альфа команданың басшысы Брайан Айронспен кездесіп, қаладағы соңғы оқиғаларды талқылайды. Айронс қалада не болып жатқанын түсінбейтінін айтып, жағдайдың себебін білмейтінін жеткізеді. Ол Браво командасының шалғайда орналасқан доктор Спенсердің үйінде бір адамның өліміне қатысты зерттеу жүргізіп жатқанын түсіндіреді. Альфа командасы Крис Редфилд, Джилл Валентайн, Ричард Айкен, Брэд Викерс және Альберт Вискер бірге Спенсердің үйіне баруға шешім қабылдайды. Тікұшақпен орманның үстінен ұшып бара жатып, олар Браво командасының жанып қираған полицей көлігін табады. Осыдан кейін Альфа командасы жерге қонып, доктор Спенсердің үйіне қарай жол тартады. Рульдегі жүргізуші әлдеқашан зомбиге айналған. Жүк көлігі бақылаудан шығып полицей бөлімшесінің қақпасына соғылады. Жарылыс әсерінен ғимарат шайқалып, дабыл үні соғылады. Кезекшілікте отырған Леон құлаққаппен әуен тыңдап ұйықтап отыр. Жанып келе жатқан зомби полицей учаскесіне кіріп келе жатқанда, басшы Айронс оны атып түсіреді. Ол Леонға жұмыстан кетіп бара жатқанын айтып, барлық бақылауды өзіне қалдырады. Содан кейін Айронс қаладан қашуға тырысады. Бірақ оны Umbrella күзетшілері тоқтатады. Қала тұрғындарына сыртқа шығуға рұқсат бермей, оған оқ жаудырады. Үй ішіне кірген соң команда бөлініп, Вискер мен Джилл жоғарғы қабатқа көтеріледі.
Осы сәтте Вескер жолдастарынан жасырын түрде жеке цифрлық көмекші арқылы Спенсердің вирусын ұрлау туралы нұсқаулар алады. Бұл құрылғы оған сарай ішінде жол табуға көмектеседі. Джилл сол уақытта ұшқыш Брэдтің зомби шабуылына ұшырап, тікұшақтың зәулім үйге құлағанын көреді. Кейін Вескер Джиллді басқа зомбиден құтқарып қалады. Джиллге өзімен бірге кетуін түсіндіреді. Бірақ ол өз әріптестерін қалдырмауын айтады. Вескер командадан бөлініп шығады. Ал Крис пен Ричард төменгі қабатта зомбилерге тап болады. Олар Браво командасының денелерін жеп жатқан зомбилерді көріп соғыса бастайды. Крис бір топ зомбилермен күресіп жатқанда, Ричард зомбилердің құрбаны болады. Осы кезде Джилл келіп Кристі құтқарып қалады. Екеуі Вескердің артынан ілесіп, оның тапқан құпия жолына түсіп, зомбилерден аман қашып шығады. Айронс вокзалдан қайтып келіп, полицей бөлімшесіне кіргелі тұрғанда, зомби ит шабуыл жасайды. Кенеттен Клэр пайда болып, оны құтқарып қалады. Ол қалада болып жатқан түсініксіз жағдайды айту үшін ағасының жұмыс орнына келген еді. Полицей бөлімшесінің қақпасында бірнеше зомбилер жинала бастады. Клэр мен Леон қару-жарақ қоймасынан керек жарақтарды алады. Камера ішінде отырған Бен Леонға жағдайды айтып тез босатуды сұрайды. Истерикалық Бен Леонның қаруын ұрлайды. Бірақ Бен камерасынан қашып үлгермей тұрып, зомби тұтқыны тістеп алады. Сосын Леонға шабуыл жасағанда зомбиді Клэр атып түсіреді. Полицей бөлімшесінің сыртында бір топ зомбилер сыртқы қақпаны бұзып ішке кіре бастайды. Содан кейін Леон, Клэр және Айронс полицей бөлімшесін тастап, балалар үйіне барады. Ол жерде Спенсердің үйімен байланысып жатқан Umbrella корпорациясы бар, зертхана арқылы темір жол туннелі бар. Клэр дәлізде қиындықтарын есіне алды. Леон жоғары қабаттың дүрсілдегенін көріп тұр. Кенеттен ол бетпердесі бар әйелді көреді. Ол Леонға тынышталуды айтып, жоғары жақтағы қабырғаны көрсетеді. Дәлізде қобыжық Лизун пайда болып, Айронсты өлтіріп, Леонға шабуыл жасайды, бірақ оларды бұрынғы бетперделі Лиза құтқарып, Лизунды өлтіреді. Ол Клэрді танып, оларға құпия жолдың кілттерін береді. Клэр мен Леон Umbrellаның ескі құжаттама бөлмесінде жоғалған балаларға қатыгез сараптама жүргізген доктор Спенсердің бейне таспасын табады. Клэр бала кезінде осындай сараптамадан қашып құтылғанын есіне түсіреді. Құжаттардан балалардың асырап алынғаны туралы жалған ақпаратты көріп, Клэр қатты ашуланады. Командадан бөлініп кеткен Вескер дәлізде келе жатып, доктор Спенсерді зертхана ішінде көреді. Вескер G вирусына келгенін айтады. Спенсер өзінің өміріне керектігін және қаруын түсіруін айтады. Ол Вескерді өлтіргісі келеді, бірақ Вескер жауап қайтарып, оны атып өлтіре жаздады. Сол уақытта Спенсер өзіне инъекция салып үлгерді. Спенсердің әйелі Аннет қару алып оған дәлдегенде, Вескер оны атып өлтіреді. Вескер енді шыққалы тұрғанда, Спенсердің қызы Шерри оны атқалы тұр. Кенеттен Джилл келіп Вескерді байқамай атып тастайды. Крис Шерридің қасына барып, доктор Спенсер мутацияға ұшырай бастаған G вирусын өзіне инъекция жасап үлгергенін көреді. Вескер оларға бұл жерден тез кетуді айтады. Таңғы 6-да Umbrella корпорациясы Ракон қаласын жоймақшы. Зертхана маңында жер асты пойызы бар деп, сол жерде көз жұмады. Крис Шерри мен Джилге кете беруін айтады. Өзі доктор Спенсермен соңына дейін күресуге қалады. Қобыжыққа айналған Спенсер Криске қарындасы Клэр ақылды екенін, Кристің ақымақ, бәріне көнетін аңғал екенін айтып оған шабуыл жасайды. Сол уақытта Клэр қарындасы пайда болып, оны атып түсіреді. Барлығы жер астында орналасқан пойызға барады. Пойыз іске қосылып туннель астында келе жатыр. Бірақ таңғы сағат 6 болып қалды. Ракон Сити қаласы жарылып қирай бастады. Кенеттен пойыз тоқтап, мутацияға ұшыраған Спенсер пайда болып оларға шабуыл жасайды. Қобыжық Спенсер Клэрді ұстап алады, бірақ Леон қобыжық Спенсерді гранатометпен атып өлтіріп, оны құтқарады. Зертхана түгел жойылып, бесеуі пойыз туннелінен шығып келеді. Дене сөмкесінде оянған Вескер ештеңені көре алмайды. Қасына бейтаныс әйел келіп, оған күннен қорғайтын көзілдіріп береді, және процедурадан кейін бәрі жақсы болатынын айтып, өзін Ада Вонг деп таныстырады. Кино шоуы ұнаса тіркелуді, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.